Әзет қалайсын? Көңіл күйің қалай? Мәссің ғой тегі? Театрдағыдай. Театрдағыдай? Өмірім спектакль. Мен саған бүгін бір күнде басымнан өткергенімді айтып берейін ба? Айтып берші. Бүгін мен жұмысқа шығайын деп таңертен дайындалып шықсам, содан есіктің алдында біреу бір құшақ гүл тастап кетіпті. Түх. Ішінде бір мынандай хаты бар. Хатта не деп жазыпты? Хатта былай деп жазыпты: о, менің өмірімнің гүлі, көңілімнің нұры, сен бүгін жұмысқа барасың, жұмысқа кешіп қалмашы деп жазыпты. Ах, шіркін. Сосын? Бір құшақ гүлімді алдым да машинаға келіп отырып, жолда кетіп бара жатсам, жолда бір кішкентай бала тоқтап, тереземді былай ашып қарасам, жанағы бала маған бір құшақ гүл ұсынды. Ішінде хаты бар. Ішінде хаты бар. Ішінде былай деп жазылыпты: о, менің өмірімнің шабыты, сен бүгін Абылайхан көшесімен жүрме, онда көлік кептелісі, Наурызбай көшесімен жүр деп жазыпты. Сосын не істедің? Сосын мен Наурызбай көшесімен жүрдім де студияға кіріп келдім. Кіріп келсем, бір құшақ гүл, ішінде хаты бар. Иә, дұрыс айтасың. Енді бір құшақ гүл хатын күтіп отырмын. Күтіп отсаң, міне, сенің күтіп отқан сыйлығың мынау. Ерсұлтан, маған ба? Әрине саған. Ішінде хаты бар. Ішінде хаты бар. Ой. Саған. Хатта не деп жазылып тұр екен? Оқыш. О, менің көңілді құрбым, сені бүгін көңіліңді аулауға тырыстым, бірақ бағдарламаны бастауға дайын бол деп жазыпты. Бағдарламаны бастайық енді. Сен бісің, Ерсұлтан? Мен сенің көңіл күйіңді көтерейін дедім. Күлімдеп бағдарламамызды бастайық. Бастайық, Ерсұлтан. Ассалаумағалейкум, ағайын. Қазақта оны бала да сұрайды, дана да сұрайды. Қан да сұрайды, қара да сұрайды. Эфирде Бұйымтай ақпаратты сазды бағдарламасы. Театр өмірдің айнасы. Театр сенің нәзік жүрегіңнің рухани пайдасы. Театр сенің көңіліңнің биігі. Ендеше бүгін бәріне өздеріңіз куә боласыздар. Біздің бағдарламамыздың қонақтары қазақ өнерінің майталмандары, Әуезов театрының әртістері, яғни біздің әртістеріміз. Дұрыс айтасың. Иә, театрымыздың директоры Еркін Тілеуқұлы ағамыз бірге келіп отыр. Қош келіпсіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Аман есен, ат көлік жеттіңіздер ме? Өте тамаша, керемет. Бүгінгі театрымыздың бет келбеті қандай жағдайда? Еркін аға, әңгімеміздің әр қиссасын сізден бастайық. Жалпы театрдың шығармашылық келбеті деген бұл өмір бойы мақтаныш пен күдіктің ортасында жүретін нәрсе. Мамандар театрдың шығармашылық келбеті туралы түрлі әңгіме айту мүмкін. Сол мамандықтың төңірегінен теориялық, практикалық жағдайдан талай мәселелерді көтеру мүмкін. Ал көрермен бұл шын мәнінде театрдың негізгі бағдаршамы. Бүгінгі таңда театрдың репертуарындағы 40-тан аса спектакльдерді қарап отырсаңыз, жан дүниеңді жаңағы қай ғасыр екені белгісіз ұзаққа кететін қорқыттан бастап, бүгінгі көкейтесті мәселені көтеретін тендерге түскен келіншек сияқты спектакльдермен күнделікті ай сайын бір күн қайталанбай жаңа қойылымдар көрсетіліп отырады. Театрдың келбеті репертуар деген осы. Ал енді театрдың шығармашылық келбеті бұл актер. Асанәлі Әшімов ағамыз бастаған, Сәбит Оразбаев ағамыз, Тұңғышбай Жаманқұлов ағамыз бастаған, біздің Құман Тастанбеков сияқты майталмандар бүгінде 70-ге келіп отырған. Осылардан бастап сахнаға шығып, бүгінгі көрерменнің көзайымына айналған, танымал, қазақтың өнер әлемінде кино дейсіз ба, теледидар дейсіз ба, тіпті басқа той дейсіз ба, томалақ дейсіз ба, болып жатқан бүгінгі таңдағы талай шығармашылыққа жақын дүниелердің барлығында осы театрдың актерлары көрерменмен қауышып отырады. Жан дүниесіне сәуле құйып, нұр шашып, осылар жасаған образдар көрерменді 2 сағат, 3 сағат басқа әлемге, басқа дүниеге баруға септігін тигізеді. Шығармашылық келбет деген театрда осы. Енді Еркін аға, мынандай да пікір бар: кезіндегі әзірғанның биігіне көтерілген театр сол биік шыңға әлі жете алмай жатыр деген де пікірде бар. Сіз осы пікірмен қосылар ма едіңіз? Қосылмаймын ешқашан да. Неліктен? Жалпы кезінде былай болған еді, қазір былай болмай қалды деген дүниенің барлығы бұл түсінбеушіліктің әңгімесі деп ойлаймын. Әр заманның өз келбеті бар.
әр заманның өз тақырыбы бар, әр заманның өз проблемасы бар, әр заманның өз ырғағы бар, әр заманның өзінің үні бар. Кеше, ой, керемет, ағаларымыз осындай, актер еді, сары алтындай керемет еді, ешқайсына қарсылығымыз жоқ. Ал бірақ шын мәнінде мен мынау театр зерттеуді біраз сіздер көрмеген дүниелерді архивтерден көтеріп көрген адаммын. Мысалға сол спектакльдерді әкеліп қазіргі жастарға көрсетсеңіз, құдай біледі енді олардың қарап соны 3 сағат бойы тыңдап отыратынына. Сондықтан әр заманның өз үні, өз көрінісі, келбеті бар деген осы. Мысалға сол 30-40 жылдары Бекжанды, Азаматты тыңдаған сол қазақ қабылдамау мүмкін еді. Бұлар неге тез сөйлейді, бұлар неге басқа жаққа қарайды, немесе түрлері неге олай емес деп. Мысалға Қыз Жібектің жырында Қыз Жібекті суреттейтін 51 ма жол бар. Мысалға сол Қыз Жібекті суреттеп жатқанда қарап отсаңыз, оның түрі қандай? Екі бетінің ұшы қып-қызыл, мысалға қастары басқаша қиылған, көзінің нұры басқаша, мен осыны қазір суретшіге салдырсаң, бүгінгі сұлудықтың параметріне келмейді ол. Сол сияқты бүгінгі театрдың өз келбеті бар, өз актер бар, өз актрисасы, бүгінгі сұлулардың өз былайша айтқанда талаптары бар. Сондықтан бүгін өзінің көрерменінің сұранысын қанағаттандыратын театрдың өз келбеті бар деп есептеймін. Енді репертуарға тоқталайықшы, қазіргі таңдағы репертуар көңіл толарлықтай ма? Енді мен өзім сол репертуарды құрып отырған басшылардың бірі болсам, оны жаман деп қалай айтам жігіттер? Шын мәнінде бұл репертуарды құру деген бұл үлкен ғылым, бұл саралау, бұл сараптау. Мысалға сол көрерменге не керек екенін біз, мысалы, мониторинг деген сала бар, күнделікті келген көрерменге біз сұрау саламыз. Сізге не ұнады? Не ұнайды? Нені қажет етесіз? Бірақ әрине оның артынан жүре беру деген емес. Мысалға репертуарда міндетті түрде классика болу керек дейміз. Мысалға кешегі Қорқыттың көрін тұлғасына қарасаң классика сияқты, ал ол бүгінгі заманның, бүгінгі күннің тақырыбын айтатын мәселелер. Сондықтан бүгінгі көрерменге не керек екенін, мысалға шын мәнінде ертенің кешке дейін комедия қойып, күлдіре берсең, сол сахнаға жаңағы сайқы мазақты шығарып отыра берсең, мүмкін көрермен көп келер. Но біздің мақсатымыз ол емес қой. Біз ең алдымен көрерменді ойландыратын дүние қоюымыз керек. Ал енді тек қана ойландырамыз келіңдер десең, келе беретінде көрермен жоқ. Өйткені ойдан шаршаған көрермен. Сондықтан бұл жерде тек қана үлкен зерттеудің арқасында біздің режиссерлық кеңес, біздің көркемдік кеңес ақылдаса отырып, қолымызға түскен пьесаларды оқи отырып, осының ішінде бүгінгі таңда керек деген сахнаға қойылады. Бекжан аға, осы театрдың беделді актерісіз ғой. Мысалға қазіргі аға буын, орта буын және де кіші буынның арасындағы шығармашылық қатынасы қандай? Енді өзі театр құрылу тарихының бірнеше буын өкілдері бар. Бүгінгі жас ұрпақ болсын, кешегі орта буын бар, бәрі бір сол тарих тарасынан өтіп отырады. Өткеннің өнегешінен үлгі ала отырып жаңа биікке ұмытылып жатқан қазіргі өнерпаздарымыз. Сондықтан біз ол өткенін білмейтін, өткенін қадірлей алмайтын ел ешқашан ұлы өнерді туғыза алмайды. Сондықтан біз сол кешегі жаңа ерекең айтып кетті, анау Сәбит ағаларымыздан бастап сол кісілердің артынан еріп, сол кісілердің салған жолымен, сол кісілердің кешегі бір дүниесінен алып бүгінгімен байланыстырып келе жатқан жолымыз бар. Сондықтан Аллаға шүкір деп айтайық, бүгінгі орта буын болсын, жаңа айтып жатырмыз, келіп жатқан жас ұрпақ бар. Бірақ енді әрине ол біздің кезімізде біз театрға кіргеннен кейін бірден басты рөлді ойнап кеткен жоқпыз. Біз бірден рөл ойнап кеткен жоқпыз. Біз 10 жылдай жүрдік. 10 жылдай күттік. Енді бүгінгі жастар бізде бақытты, бірақ кейде сол бүгінгі жастарым сол жауапкершілікті ұғынбай қала ма деген кейде менде сауал бар. Өйткені келе салғаннан біз бірден басты рөлді береміз де, сонан соң осы екен, осы екен деп кейде жоғарылап, мен анау ылғи өзім бір мысал қылып айтып жүрдім. Кейде ол менің сөзім емес, Қалтай ағамыздың бір әдемі айтқан сөзі бар еді. Бір қораз күн менің даусымды есту үшін шығады екен деп өзін сендіріп алған екен. Сол сияқты кейде біз жаңағы сен жақсы әрине кемшілік болады, бірақ өнерге деген жауапкершілік, өнерге деген адалдық ол бөлек болу керек. Өйткені біз жаңағы сіз айтып жатқан мектептен өткенбіз. Ол кісілер бізде ең бірінші қойған дүниесі
театрға деген, өнерге деген адалдық пен тазалық болатын. Бізді адалдықты идеал құрылыш күн болады. Театрымызға керекті мәселелерді айтып жатырмыз десе де дәл осы жерді үзе тұрып, біздің тілшілердің арнайы дайындаған бейнесюжетіне назар аударайық. Театр – мәдениеттің ошағы, ел өмірінің айнасы. Нағыз мәдениет те, өнер де театрда. Бүгінгі таңда республикамыз бойынша ресми тіркелген 55 театр жұмыс жасайды. Солардың ішінде көш бастап тұрған Алматыдағы Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театр. Бұл өнер ордасының негізі 1926 жылы қаланған. Жұмат Шаанин, Жүспек Аймауытов, Смағұл Сәдуақасов, Мұхтар Әуезов сынды аты аңызға айналған тұлғаларымыздың есімі осы театр тарихында мәңгі сақталмақ. Осындай бірегей азаматтарымыздың ізі қалған өнер ордасында жастар қауымы сиреп бара жатыр. Бұған не себеп? Әрбір қойылымға бар ынта ықыласымен дайындалатын театр актерларының кәсібилігі жоғары екені еш күмән туғызбай. Театр сахналары жаңа заманға сай әзірленген. Бәрі тамаша, бірақ жастар театрға барғаннан көрі кинотеатрға барғанды жөн көреді. Әрине, кинотеатрларда бәрі өзгеше. Еркін отырасың, жеңіл тамақ пен сусын бірге алып кіруге рұқсат етілген. Заманауи техникалардың көмегімен өзіңді фильм кейіпкерлерінің қасында жүргендей сезінуге болады. Мұндай жаңа мүмкіндіктердің кімді де болса қызықтырары анық. Ал театрдағы жағдай мүлдем басқаша. Онда үлкен тәртіп сақталған. Ең бастысы, ішкі мәдениетіңді түзеу керек. Ал 21-ші ғасырдың жастарын тәртіпке көндіру қиынның қиыны дейді аға буын. Дәрепайымды актер режиссердің кабинетіне өзінің ойымен барып, режиссердің пікірімен шығу керек дегенде пікірлері бар. Осымен келісермедіңіз? Режиссер мен актер ой бір болмаса қалай ол? Ол ойдан кетеді, мақсаттан кетеді, талғамнан кетеді. Әрине мен жоғары талғамды талап етем. Талғам деген нәрсе ол көп адам бойына бере бермейді. Мен талғамды өте жоғары қойым. Қай жағынан болса да, жаңағы өнерде болсын, жаңағы үстідегі киім болсын, ол адамның ішкі дүниесін анық көрсетеді. Сондықтан режиссермен тек қана бір ойда болу керек. Біздің студиямызға сіз мынандай томирис бейнесімен келіп отырсыз. Жайдан жай келмеген боларсыз. Біздің Бүйімтайдың сахнасы сізді асыға күтуде. Мархабат, сахнасыды күтуде. Қырық ру болсақ та жатырмыз бір. Ағайын арасында қырғын мүлдем тоқтаған әкем өлер алдында семсерін маған ұстатып осыны тапсырған. Аманатты ұмытсақ, ан тұрады. Бір кездегі ұлы тұраннан не қалды? Көсем бізде көкейтін көрсе оқырлар, билік үшін тайпаға бөлініп, бірінің кеңірдегін бұр орып, сайын жазиран қанға бөктірді. Ағайын-ағайынды талады. Қарындастың қанын ішті бабаларымызды өсиеті аяққа тапталды. Әбейлердің көсемі туған қызы Саренияның Масақ патшасы Спаргаписпен мойындаудан бас тартты. Екі бірдей ұлының махаббат куәсі боп дүниеге мен келгем. Нағашымның есілдерді әкемнің көзін жойеді ақыры. Оның шаңырағын өртеп тынды да анам байғыс тілсіз жауды құрбаны болды. Ұлы тұранды өрт жалмаған, жаудың өртіңіз даудың өрті, бақталастық пен бақастықтың, тойымсыздық пен топастықтың өрті жалмаған. Жетісуға барсаң, қарус деп емес, қарындастығыңды алға тартасың, мансап іздеп емес, қан аңсап емес, ағайыңдан сатпаруын керек. Азамат аға, театрдан тыс өміріңіз сіздің театрдағы рөліңізге, театрдағы өміріңізге өзінің кесірін кейде тигізіп жататын сәттері бола ма?
Жоғының барлығы мен олейм, адам өзінің уақытын дұрыс пайдалана білгенге байланысты. Саған Алла Тағала бір тәулікте 24 сағат беретін болса, сол 24 сағаттың қанша сағатын сен театрға, қанша уақытын сен киноға, қанша бір сәтін телевидение қарнайсың, соның барлығын дұрыс есепте білген адам ғана мен олейм барлығын үлгіретті. Ол енді мен тек қана театрға берілуім керек, мен театрдан тыс өмір сүрсем, мен театрыма кедергі келтіретін нәрсе дұрыс емес негізі. Өйткені актер деген біздің ұстазымыз айтатын балшық сияқты болу керек. Актер деген жан жақты болу керек. Актер барлығына үлгеруге тырысу керек. Ол оның басты міндеті. Сен театрда жасаған еңбегінің көбісін, жемісін көп көрермендер байқамай қалуы мүмкін, көре алмай қалуы мүмкін. Театрға жете алмай қалуы мүмкін. Ал соның көп жемісін адамдар телевидение арқылы, кино арқылы көріп жатады. Оның барлығы өте дұрыс деп есептеймін. Сондықтан да мен театр мен телевидениені қатар бастадым, кейін қазір кинодамын. Біріне бірі қабысып жатады. Біріне бірі көмектесіп жатады мысалы. Театрда қазір соңғы кезде бір рольдарыңның бір басқаша бір ойнауы болатын болса, әрбір рольдарыңның бір басқаша жеткізу сәттері болатын болса, соның барлығына кино әсер етеді мысалы. Қазіргі заман бұрынғыдай школа представлений емес, қазір школа переживания. Актерлардың барлығы сол әлемдік деңгейдегі өте шынайы ойнауға тырысу керек. Театр болсын, кино болсын, телевидение болсын, барлығына бірдей. Ал соның барлығына мысалы телевидениеде, кинода көп өзің көмегін береді. Ал кинода сен өзіңнің еркін ұстауыңды, кинода сен камераға өзіңнің ойыны жеткізе білуіңді және сөзді ойнаталуыңның барлығына театр көп әсерін береді. Бұл деген шынды айтсақ, бір үйдің бір егіз баласындай. Бір-бірін қабыстырып, бір-бірін толықтырып жатады. Ең бастысы әрқайсысының ара жігін ажыратып алу керек. Театр ол театр. Сен театрға келдің бе? Саған театрда рөл берді ме? Сен рөлді сол басын аяқ ойнап, сол рөлді шығару сенің міндетің. Азамат аға, енді театрда көптеген рөлдеріңіз бар. Десе де, кей рөлдер оң жамбасыңызға келмей жататын сәттер бола ма, қиналып? Тіпті келгенде шықпай қалған рөлдер бар ма? Әрине бар. Әрбір актер өзінің болмысына, өзінің образдарына сыни қарау керек және өзінің кемшіл тұстарын мойындау керек. Менің әрбір шыққан ролім керемет бір шедевр деп айтуға болмайды. Рольда бір асау тұлпар сияқты. Кейбір тұлпар ықпереді, сені мінгіздіреді, үйретеді. Ал кейбір тұлпар саған мініс бермейді. Оған мүмкін сенің бабың келмейтін шығар, мүмкін сенің білім деңгейің жетпейтін шығар, мүмкін тіпті сенің жаңағы жас кейпіңді келмейтін шығар. Сондықтан да ондай рольдер болады, ондай роль барды. Менің түсінігімде қазіргі енді сыншылардың біразы айтты оны, газетте де жазды. Мысалы Мұхтар Әуезовтің Абай рөлі. Есмұхан аға қойған. Шындығында да 31 жасында Абай үлкен кемеңгерді, хакімді, бүкіл әлемді мойындатқан өзінің философиясына бағындырған сондай үлкен тұлғаны 30 жасында ойнау, әрине мен үшін үлкен қиын болды. Менің біріншіден жас тәжірибем келмеді. Одан кейін жаңағы үлкен енді Абайды жеткізу, Абайды ойнау, Абайдың философиясын, Абайдың сол кезіндегі дүниетанымын, оның жүрек тебіренісін дәл солай жеткізу мүмкін емес оны. Бірақ болмасаң да құсап бақ дейді, менің шындығында да әлім жетпеген, менің шамам келмеген рөлдерінің бірі сол. Енді ол көш жүре түзеледі дейді, мен ойлаймын болашақта егер жасым, жаңағы дүниетанымым келген сайын, толыққан сайын мүмкін ол рөлге мен қайтып оралармын, сол кезде мүмкін басқаша ойнармын. Мына енді Қорқыттың көрі спектаклінде Қорқытты ойнадыңыз. Қорқытты ойнау қиынның қиыны десе де қаншалықты қиын болды сізге? Қорқытты басында бергенде шынымен де бізде кішкене қызықтау болды. Неге біз жаспыз, бізге Қорқытты берді. Әрбір қазақтың болмысында Қорқыт десе, Қорқытты жаңағы образына 90-дағы сақалы әппақ, шаш әппақ, қолында қобыз бар қарт деп ойлайды. Ал тарихқа үңілетін болса, Қорқыт 40 жасында қайтыс болған. Ал одан кейін 40-тан кейін Қорқыттың қалай айтсақ, ол тарихи екінші аңыз өмірі басталған. Біреу 300-ге келді дейді, біреу 90-ға келді дейді, біреу 120-ға келді дейді. Әрбір ұлттың өзінің Қорқыты бар. Оның үстіне жаңағы Йонас Вайткус деген әлемдік деңгейдегі өзінің бір қолтаңбасы бар режиссер қойғанда, сол режиссерға бізді ұсынып, сол режиссер бізді таңдап алғанда шынымен де бақыттан басымыз айналды. Өйткені ондай режиссермен жұмыс істеу, ондай режиссерден тәжірибе алу, ол кісімен үйрену үлкен бақыт. Біз бір жарым айдың ішінде спектакльді қойдық. Өте бір керемет процесс болды. Бірінші күннен баса бір-бірімізді түсіндік. Ешқандай бірін қинау, өзге ұлттың өкілі екен, оны түсінбей жатырық деген нәрсе болған жоқ.
ол арнайы дайындалып келген, біздің қазақтың менталитетін, біздің қазақтың тарихын қорқытып білген адам, біліп келген адам. Бізбен өте ыңғайлы болды, жеңіл болды. Әрине, біздің театр басшылығына, көркемді жетекшімізден бастап, осындай режиссерларды тартып, біз сияқты жас актерларға мүмкіндік беру, ол үлкен тәжірибе. Оның барлығы ертең біздің өмір тарихымызда қалады, өйткені әрбір баспалдақ. Қорқытты, ол шынайы қорқыттың образы емес, бұл жерде шынымен де ол форма құрылған, драматург Иранғайыптың өзінің бір почеркі бар адам, өзінің көзқарасы бар адам, соның қаламынан шыққан өте бір керемет туынды форма құрып өте тамаша қойды. Нөлейім, көрермендер өте жақсы қабылдады. Ал Мадина ханым қалай қабылдады екен? Мадина, бұл спектакльді бірге ойнадыңыз. Қандай әсерде болдыңыз? Рольді қалай шығардыңыз? Сарын рөл берілді дегеннен бастап, бізге пьеса берілгеннен мен оқығаннан Сарын рөлі өзіме өте қатты қызықты болды. Өйткені бұл жерде соншалықты қорқытқа деген махаббат, және ол махаббат көрмей, білмей, естіп оның үніне, оның өнеріне ғашық болды ол. Жүрекпен сезініп дейсіз ғой. Иә. Жалпы енді Йонас әлемге белгілі режиссер, ол кісімен жұмыс жасау әрине үлкен мәртебе болды. Оның үстіне өз істерінің майталманы Азамат ағамен, Дулға ағалармен жұмыс істеу өте маған үлкен тәжірибе болды. Дәл осы жерден сұхбатымызды үзе тұрып, сіздердің қойылымдарыңызға кезек берсек қалай болады? Мархабат. Сәл сабыр ет. Мен Тәңірдің өзімен тілдесемін тезінен. О Тәңірім, дүниедегі биіктердің бәрінен биіксің. Кімді болсын тереңіне батырар, құпия жұмбағы ұйықсың. Құдіретіңнің теңдессізін тағын таныдым, шын ұғындым, құлақ кесті құлыңмын. Алар болсаң әр жәнім десің ал, қызылығына тәзір елге берет оған жаным жоқ. Жетті тағы да. Қорқат. Қорқат тартқан қобыз күй. Тылсымыны. Тәтті ұйығына. Тартып барады. Тұла бойым. Қорғасындай. Балқып барады. Көрме-білме құдіретіне ынтызарым артып барады. Бұл не ғажабың, Тәңірім? Әлде тозағың? Кеттік онда. Берсін Тәңір қайырын, бақталай кесімді тағдырымызға қарсы келмелік. Бұ дүние ғайыбын қорқытты естіп тұрып көр алмай. Тірдейін өлмелік. Кеттік. Сарын. Сарын ару, жан жарым, тырналар айтқаны хабарын. Тылсым жұмбақ жаным, жан жарым. Сарын қандай ыстық от демің. Дәл қазір өліп бітсем, еш арманым жоқ менің. Сарын. Рахмет, Азамат аға, Мадина керемет шында да. Бекжан аға, актерлар жағынған кезде ғана рөл алады дегенде пікір бар. Бұмен келісірмедіңіз? Әлде мен қателесіп тұрмын бе? Жоқ, мен ешқашан ақиқаттан қашқан жоқпын. Сондан, кейде
басқа жерде, басқалай өмірдегі болып атқан дүниелерді мен айтам, ақиқатты, ол қоғамдағы болып атқан дүниелерді айтам. Ақиқатты кейде айтуған боққан сайын, шындық ішімен жұтқан сайын менің де ділім қатты, тілім ашты деп жатам. Ал енді театр жағына келген кезде, ол шынайылыққа көшетін болсақ, ол мен енді қанша жыл мына ширек қасырдан асты театрда жұмыс істеп келе жатырмын. Режиссерға жаққан ғана емес. Режиссер ол енді актердің ол айнасы. Ол тек кейде режиссерлер жұмыс істейтін адаммен ғана жұмыс істегісі келеді. Ал енді көлеңкеде қашып жүріп, тығылып, қашып шығып жүрген адамдармен ешқандай режиссер жұмыс істегісі келмейді. Содан кейін барады да жаңағындай сөз туады. Режиссердің өзінің актері бар екен, режиссер бүйтеді деп. Мен бұның бәрін жалған дейді. Енді Бекжандағы әркімнің өз арманы бар. Армансыз адам қанатсыз құспен деңгей. Сіздің де бәлкім арманыңыз бар шығар. Сіздің де әттең ай деп ойын алмай қалған, армандап қалған, сағынышпен қалған бір рөлдеріңіз бар шығар. Мен енді бір қартайып бір үлкен жасқа келіп отқан жоқпыз ғой. Енді әлгі армандай алмаған адам мүгедек дейді, қиялдай алмаған адам қаріп дейді мысалы. Сондықтан енді адам өзі бір арайлы арманымен өмірге келеді ғой. Мен енді мынау деген жоқ. Мен тек қана өз ісімде тек қана соны адал атқарсам дедім. Мен ол мынаны бүйтсем екен, мынаны бүйтсем екен деген жоқпын. Егер маған жұмысты сен тапсыратын болса, мен сол жұмысқа деген өзімнің шынайылығымды, өзімнің адалдығымды адал атқаруға, жұмысты адал атқаруға. Ал енді мен мынаны ойнайтын едім, мен бүйтетін едім, менің мынау еді қап әттеген ай деген өкініштер. Өте дұрыс. Еркебұлан, бүгінгі сен көптеген белестерге жетіп жатсың, біз өте қуаныштымыз. Ахан Сатаевтың «Анаға оралу» деген киносына түсіп жатыр екенсің. Сол кішкене образыңды айтып өте кетсең. Ал құтты болсын, Ереке. Рахмет. Енді бұл жоба сонау 16 жылдан бастап 29, соңы 45 осы уақытқа дейін келетін сол бір зобалаңды күндерден хабар беретін кино. Мен сол кинода басты рөлдегі жігіттің әкесін ойнаймын. Сол кездегі жаңашылдыққа ұмтылған, қазақ даласына бір өзгеріс енгіздіргісі келген азаматтың рөлі. Бұл үлкен жоба, Алла қаласа келесі жылдары көрерменнің көңіліне жол тартады деген ойдамыз. Ол жерде жалғыз мен емес, біздің театрдың белді мықты актерлардың көбі қатысып жатқан жайы бар. Өйткені міне Азамат ағам бар. Енді қазіргі заман жарнаманың заманы. Сондықтан біздің театрдың актерларының қаншалықты танымалдылығын келген 800 адамның көзқарасынан көруге болады театрға келген. Сондықтан Қазақстанда бірде бір театрда дәл біздің театрдағы актерлардағыдай танымалдылық жоқ. Сонымен біздің Әуезов театры нөмірі бірінші болып есептеледі. Әкем театр деген атына Құдайға шүкір толығымен лайық. Жұмысқа деген жауапкершілікті Дария апамыздан, адалдықты Бекжан ағамыздан үйреніп жүрген жайымыз бар. Осындай ұлағатты ағаларымыз, әпкелеріміз бар кезде, Құдайға шүкір, тарихтың тереңінен бізге тартқан тамыры бар, жол ешқашан жоғалмайды деген ойдамын. Ал кино мен театр туралы айтатын болсақ, жаңа Азамат ағам жақсы айтып өтті. Бұл бір үйдің егіз балаларындай, екеуі де адалдықты, екеуі де толығымен жан беріп жұмыс істеуді талап ететін өнер. Дегенмен де мынау кинодағы образбен театрдағы образдың арасында айтарлықтай айырмашылық бар ма? Әрине бар. Айтып өтсеңіз. Шынды керек, театрда біз емін еркін. Еркіндік бар. Еркіндік бар. Біз художник біз ол жерде. Біз ойымызға келген дүниені жасай аламыз. Өткендегі бір жет алмай қалған, істей алмай қалған заттарыңды келесі жолы жақсылап істеуге, тағы да бір үстінен бір боямасын қосуға қолдан келгенше, әрлей түсуге қолдан келгенше барымыз саламыз. Ал кинода саған сол берілген межелі уақыттағы дубльдерің бар, және режиссердің қоятын талабы бар, сенің ойыңша барынша қорытқан дүниең бар, ол сонымен кетеді, ол жансыз дүние болды. Ол пленкада қалады болды. 800 адамның алдында тірдей ойнау, олардың демін, кейбіреуінің сыбырлаған сөзін естіп жүріп ойнаудың өзі ол бір керемет дүние, ол бақ, ол сөзбен айтып жеткізуге мүмкін емес оны. Әсіресе мына премьерадан кейін осында бәрі біледі. Премьерадан кейінгі көрерменнің сен жаман ойна, жақсы ойна, көрерменнің қошеметі ол ешқандай алтынға бағаланбайтын дүние.
Ал енді дәл осы жерде бір үзіліс жасап, тілшілеріміздің арнайы дайындаған бейнесюжетін бірге тамашалайық. Театр сөзі көне грек тілінен енген. Оның тарихы ежелгі Грекиядан бастау алады. Тарих беттерін ақтарсақ, ертеректе қойылымдар ашық аспан аясында сахналанған. Сондай-ақ театр ғимараты үш бөліктен тұрған көрінеді. Олар сахна, әртістердің бөлмесі және көрермендер залы. Уақыт өте келе қойылымдардың түрленуіне байланысты ашық аспан астындағы театр төбесі жабық ғимаратқа алмасу қажеттілігі туындайды. Ең алғашқы жаппалы театрды Помпейде римдіктер тұрғызған. Көне дәуірдегі театр ғимаратының құрылысы кейінгі театр архитектурасының дамуына мол үлес қосты. Милан қаласындағы Ла Скала театры италиялық үлгідегі театрлардың көшбасшысы. Кейіннен осы ғимараттардың құрылысының негізінде Еуропа, Америка, Ресей театрлары салына бастады. Атап айтсақ, италиялық үлгідегі Мәскеу үлкен театры, Санкт-Петербургтың академиялық драма театры сөзіміздің айқын дәлелі. Ал қазақтың тұңғыш театры туралы не білеміз? Қазақ театрының қара шаңырағы Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театры алғаш рет 1926 жылы Қызылорда қаласында шымылдығын ашты. 1961 жылы өнер ордасына Мұхтар Әуезовтің есімі берілді. Биыл 89-шы маусымын ашқан театр сахнасында Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Хабиба Елебекова бастаған актерлар өнер көрсетеді. Театр ұлт айнасы, ендеше салиқалы ұрпақ тәрбиелеуде қара шаңырақтың жұмысы жемісті болғай. Салтанат, өз режиссерімді таппай жүрмін деп жатады әртістер. Өз роліңді әрі режиссерімді таптың ба? Әр берген рөлді мен барынша жақсы деңгейде шығаруға тырысамын. Ал енді шүкір рөлде беріп жатыр, армандаған рөлдерімді келіп жатыр. Аллаға шүкір, әлі де алда деп ойлаймын. Енді бірақ менің ойымша берген рөлді кішкентай болсын, үлкен болсын, бәрібір соны шынайы жақсы көріп, шынайы сол образды шығаруға әр әртіс тырысу керек деп ойлаймын. Сонда жақсы-жақсы, сапасы жақсы жағынан жақсы рөлдер келеді. Ал енді режиссерға келіп тоқталсақ, бөліп жарып айта алмаймын, әр режиссердің өзінің маған деген көзқарасы бар. Театрдағы актер мен режиссердің арасындағы байланыс қой. Ол не ғұрлым жақсы болса, сол ғұрлым рөлде жақсы шығады деп ойлаймын. Иә, сен қайнаған өнердің ортасында жүрсің. Театрдағы жаңағы өз рөліңе дайындықсыз шыққан кезің болды ма? Шын мәнде өте қиын, соның бәрін ұштастыру. Мысалы, Азамат аға да айтып жатыр ғой, ол біле білген адам үлгер алады. Мен мысалы, өзімнің бәлкім жастық шағыммен кейсеттерде театрдан да шығып кеткен сәтім болды, бірақ Аллаға шүкір оралдым. Оралуыңызбен жағадан келуіңізге. Мен салтанат тағдамында сұрақ қойсам, қазіргі жастар, театрға келген жастар сахнаның не екенін білмейді, сахна тілін білмейді, сахнада тұруды білмейді, сондай әдептер білмейді дейді жоғарғы ағаларымыз, үлкен апаларымыз. Сіз осымен келісермедіңіз? Әр уақыттың өзінің талғамы бар. Мысалы, шын мәнінде біз мысалы басқа уақыт бір 10 жыл немесе 20-50 жылға бұрын кейін барып жаңа сахнаға қойсақ, бір қойылым әрине оларға ұнамауы мүмкін. Ал керісінше солардың қойылымын бізге әкелсе, біздің көрерменіміздің уақыты қазіргі уақыт мүлдем басқа. Және ондай жандай паузалармен ұсталып қойылатын қойылымдар қызықсыз болып қалуы мүмкін. Сол заманды өтті, бірақ қазір өтті дейсіз ғой. Себебі қазіргі заманның және адамдардың талғамы бөлек. Талғамы басқа. Иә, уақыт та ондай көп емес. Бәрі бір жаққа асығып жатыр. Әр уақытта өзінің бір талғамы мен жоспары бар. Сол соған қарай талап жасы. Онда уақытты текке өткізбей, сіздердің қойылымдарыңызды тамашаласақ, мархабат. Рахмет. Осы үш күннің ішінде сен кәдімгідей есейіп қалған сияқтысың. Сен неге мені ендігейде сіз, енді бірде сен деп сөйлейсің? Білмеймін. Ішкі жан дүнием кейде өзіме де бағынбайды. Балуан, сен бірте-бірте менің жақын тұтар адамыма айналып барасың. Сенің қасыңда ештеңені ойламай, уайым қайғысыз
өмір сүре беруге болатын секілді. Айтшы, адам бір көргеннен ғашық бола ала ма? Үшінші төрінші көргеннен кейін ғашық болу керек деген қағида жоқ. Адам ғашық болам десе, бір көргеннің өз жетіп жатыр. Және ол сезімің кеудеңе сыймай, еріксіз тасқындай келе әнге айналады екен. Тыңдап көрші біреуін. Айымда сен, ғалияу күнімде сен ой, оң қабағың отартадай. Күлімдесең менің көңілім, ғалияу дауалансын ой. Ауған түйе оу секілдай. Бейімделсең, бейіл берсең, ой пырмай, ғалияу сәулем бетіңнен, әппақ қардай етіңнен. Бір күн ауру, бір күн сау, жазылдың ба, оу, дертіңнен. Тәнеже, мұның мен? Мұңай ма? Мұңай ма? Уақыт деген емшінің емдемейтін жарасы жоқ. Әлі-ақ бары жақсы болады. Көп ұзамай, атынаңа қосыласың. Ал енді Еркін аға, осы бағдарламамыздың барысында өзіңіз ашқансыз, енді өзіңіз қорытындыласаңыз. Бұйымтай деп ат қойған екесіздер. Менің осы көріп отырған хабарларыңызды тыңдап отырған, көріп отырған көрерменге Бұйымтайым. Жалпы осындай талантты актерлар, жалпы бүкіл біздің қоғамымыз, сол театрды қажет деп қолдап отырған үкіметіміз, осының барлығының ортақ мақсаты бұл еліміздің рухани бай болуына деген ұмтылыс. Шын мәнінде қарын тоят, байуымызда мүмкін, бала шағамыз аман, қазіргі заман жақсы заман. Өзі адам ешқашан қанағаттанбайды ғой. Бірақ азырақ ойланып қараса, адамның ең тоймайтын, ең жетпей тұратын жері бұл рухани деңгейі. Ал соны дамытудың, соны көтерудің бірден бір жолы бұл театрға бару. Жаңағы айтылып отырған әңгіменің барлығынан көрдіңіздер, бүгінгі театр, бүгінгі актерлық шеберлік, бүгінгі режиссура бұл терең білімді, былайша айтқанда нағыз шеберлердің мекені. Әрине, біз сынды көп айтамыз, көріп отырсыздар, тіпті актерлардың өзі өздеріне көп сын айтады. А бұның барлығының негізгі мақсаты жасаған дүниенің адал болуы. Шын мәнінде кәсіптік деңгейі жоғары болуы. Бұл бүгінгі әлемдік театрдың үрдісі, бұл бүгінгі әлемдік сахна өнерінің үрдісі. Сондай үлкен шаңырақ, үлкен өнер ордасы бұл Мұхтар Әуезов театры. Міне отырған бұл сол көптігін сол жердегі дарындар мекенінің бір пұшпағы ғана келіп отырған. Қаншама осы жігіттердің, былайша айтқан кезде, құрбы құрдастары жүр сол жерде. Бүгін қолдары тимей, былайша айтқанда негізгі жұмыстан босай алмай, келе алмай қалған қаншама актерларымыз дәл осы пікірді бұдан да тереңдете білер еді. Деген күнде де біздің мақсатымыз осы қалын көрермен үшін өмір сүру, өнер жасау. Ал сондықтан Бұйымтайымыз сол біздер сіздер үшін жасаған нәрсені көруге тырысыңыздар. Ой, рахмет. Көрерменді жақсы көреміз. Әрқашан олардың алдында ең жақсы дүниелерімізді алып келуге тырысамыз. Тағы да көп жаңалықтарымыз бар, жаңа премьераларымыз бар. Жақсы-жақсы дүниелер көрерменді күтіп тұр. Театр деген сымбатты өнердің ішіндегі ең зоры, тірі өнер. Сондықтан
кешегі ұлы пәлсапашылардың әдемі сөзі бар. Ертең адам болу үшін театрға бар деп. Сондықтан мен шындығында қазіргі осы экраннан қарап отырған көрермендерді біздің театрға шақырам. Бір күнгі тірліктен айығып, біздің театрда бізбен бірге болуларды сұраймын. Дұрыс айтасыз. Әуезов театрының абыройы асқақтай берсін, тұғыры биік болсын дегіміз келеді. Жақсы, рахмет сіздерге келгендеріңізге. Аман сау болыңыздар. Ендеше соңғы сөзімізді театр жайында оймен қортайықшы. Сөйтейікші, адам бүгін театрға ертең адам болып қалу үшін барады. Егер де екі адам сөйлесіп, оны үшінші тыңдап тұрса, ол театр. Бүгінгі сыйымыз осы. Көтеріңкі көңіл іздесеңіз, әдемі өмір іздесеңіз, бізге бұйымтай сұрай келіңіз. We'll be right back.